Петропавлдағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы Артем Герман бес тілді жетік меңгерген. Өзінің ұлты Беларусь болғанына қарамастан, қазақ, орыс, ағылшын, француз және неміс тілінде еркін сөйлейді. Полиглот бала жайында келесі бейнематериалымызда. Артем Герман Назарбаев зияткерлік мектебінің 11-ші сынып оқушысы. Химия, биология бағытын таңдап, ағылшын тілінде білім алуда. Болашақта кардио немесе нейрохирург болсам деген арманы бар. Мектеп бітіргеннен соң шетелге, яғни Венгрияға оқуға түспек. Мен тілдерді Назарбаев зияткерлік мектебіне скен өңінде бастадым. Және осы... Амаған өте ұнайды. Қазақ тілі ол менің атанамның тілі, және мен оны білуге қажет. Артем интернационал отбасынан шыққан. Әжесі қазақ, әкесі белорус. Сол себепті де шет тілдерін үйренуге деген қызығушылығы да зор. Алдағы уақытта испан және латын тілін меңгерсем дейді. Негіз Артемға бұл 3-ші жыл сабақ берем. Артемның тілді үйренуге деген, жалпы сабаққа деген ынтасы өте жоғары. Жалпы сабақтың барысында да Артем өзін тек қана жақсы жағынан көрсетеді. Полиглот Артем өзге тілдерді музыкасын тыңдау арқылы үйренеді екен. Болашақта жоғары оқу орнында шет тілде бітірсем деген арманы бар. Жансая Қайыпова, Юрий Сқақов, жаңалықтар қызметі.